Жан ушура әкімдерге наразылык билдирип турган журшулук Шымкент әуежайына тым жакын орналасқан үйлердин тургундары. Жуурда әуежайды тексерген азаматтык авиация комитети Шымкент әуежайынын санитарлык аумагына кирип кеткен 91 нысан комиссиянын тийиштүү кордунусун алмаганын, курулушка азаматтык авиация саласынын өкүлөттүү органы уруксат бермегенин аныктаган. Бул ушактын көтөрүлүү жолагын узартууга, жарыкшамдарды айнала орнотууга кедерги әрі жолаушылардын өмүрүнө кауп деген шешимге келген. Заң талаптар дереу ретке келтірілмесе, Шымкент әуежайының жабылуы мәселе қарастырылатынын айтты. Осыған дейін әкімдік заңсыз үйлерді анықтауға кірісіпті. Сонда осы уақытқа дейін құзырлы органдар қайда қарады деген сұрақ туады. Жауапты әріптесіміз деп көрген еді. Ақша вообще керек емес, ақшаны қоспа. Қарашы, қоспа ақшаны. Керек емес, кімнің үйі премиянка болса да, екі этаж болса да, кім көшкісі келеді? Шымкент әуежай маңындағы тұрғындардың жанайқайы бұл. Олар баспаналарының сүрілгеніне түбегейлі қарсы. Тіпті нарық бағасы бойынша үйдің құны да қажет емес дейді. Бағалауда жасалынбасын, мемлекет пайдасына да алынбасын деп отыр. Түркістан облысы бөлінбей тұрған тұста Шымкенттің жаңа әуежайына жер бөлініп, көшіріледі дегенді бас сәулетшінің өзі айтқан дейді жұрт. Ереже бойынша қаланың сыртына 10-15 шақырым жерге көшірсе деген талап. Мына елдің бәрін шулатып, үй бұзамыз, басқа қаламыз деген өз қазақтан мақал бар ғой, үйің бұзылсын деген қарғысын жаманы. Әркім өзінің үйі үшін аңда құста өзінің ұясын қорғайды ғой. Үйінің планын сыздыра алмағандар қазір сыздырып аламай жатыр. Себебі? Себебі потому что жаңа бұзылады дегендіктен рұқсат бермей жатыр. Аэропорттан жаңа рұқсат қағаз алу керек дейді. Ол аэропорт рұқсат қағаз бермей жатыр мысалға. Әу баста адам тасымалын жүргізбеген шағын аумақтағы әуежай бертін келе жолаушылар тасымалдауға көшкен. Қазір аумағы 364 гектар болатын халықаралық әуежайға айналған. Ал үйлердің әуежайдан 100 метр қашық болу заңмен міндеттелген. Ұшақтың әуеге көтерілу жолағы да ұзарған. Азаматтық авиация комитеті әуежайдан осы талаптарды орындауды міндеттеп отыр. Өйткені талап сақталмаса ұшаққа да жолаушылар өміріне де қауіп бар деген комитет өкілдері. Ал әкімдік өкілдері әзірге үйлердің санын нақтылауға кірістік деді. Сосын мемлекет мұқтаждығына алу қаулы шығатынын айтты. Кейін бағалаушы компаниялар құнын анықтап, соңғы сатта сатып алу жүргізіледі. Ал жерінің не үйінің құжаты жоқ заңсыз баспана үшін ақша төленбейді деп кесті. Жобамен есептеп отырмыз, бір 7-8 миллиард болды. Ондай ақша бізде қазір бюджетте жоқ. Қалалық бюджетте ондай ақша жоқ. Біз ол жәндегі шыққаннан кейін бағалау. Біз оны республикалық бюджеттен өтінім жасаймыз. Республика бюджеттен ақша сұраймыз. Сол кейін республикалық бюджеттен бізге ақша берген кезде біз оны сіздерден сатып аламыз. Әкім орынбасары қазан айының соңында үйлерді сатып алу жүргізіледі деді. Бағалауға келіспеген тұрғын сотқа жүгінсін деп кеңес береді. Ал әуежай маңындағы үйлерге бұдан былай құжат рәсімдеуге әкімдік тыйым салған. Құжаты жер учаскесі күйінде қалып, тұрғызылған баспанасы үшін мемлекеттік акт алып үлгермегендер қаржыдан қағылмақ. Үй салып шығынға баттық деген жұрт көшпейміз. Баспана сүрілмесін, әуежай көшірсін деген талапты жалғастыра бермек. Ерлан Қуандық, Информ бюро, Шымкент. Елімізде болып жатқан ең өткір, шынайы, өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.